Сәлеметсіздер ме? Мен Сүлейменова Алуа Берікқызы, Семей қаласындағы Назарбаев зияткерлік мектебінің физика пәнінің мұғалімімін. Бүгінгі қарастыратын тақырыбым статика моменттер, күш моменті, жұп күштер. Оқу мақсаты. Жалпы осы сабақта қарастыратын оқу мақсаттары. Денеге түсірілген жұп күштер денені айналу өсу маңайында айналдыруға ұмтылатындығын түсіну. Дене тепе-теңдікте тұрғанда оған түсетін моменттер қосындысы нөлге тең екендігін түсіну. Айналу моментінің күш моментінің анықтамасын білу және есеп шығаруда қолдану. Сабақтың мақсаты. Денеге түсірілген жұп күштер денені айналу өсу маңайында айналдыруға ұмтылатындығын әртүрлі мысалдар келтіру арқылы түсіндіру және есеп шығаруда қолданту. Дене тепе-теңдікте тұрғанда оған түсетін моменттер қосындысы нөлге тең екендігін түсіндіру және қолданту. Үшінші мақсаты – айналу моментінің күш моментінің анықтамасын қайталау, жалпы толықтыру және есеп шығаруда қолдану. Моменттер ережесін қайталау және есеп шығаруда қолдану. Яғни 7-ші сыныпта өтіп кеткен олар қазіргі 9-ші сынып оқушылары 7-ші сыныпта яғни моменттер ережесін өтіп кеткен болатын. Сондықтан моменттер ережесін қайталап және есеп шығаруда қолданамыз және толықтыра түсеміз. Жалпы сабақтан күтілетін нәтиже қандай? Егер оқушылардың деңгейін 3 деңгейге бөлетін болсақ, сыныптағы барлық оқушылар орындай алу керек, айналу моментінің күш моментінің анықтамасын білу керек, және есеп шығаруда қолдану керек, моменттер ережесін білу керек, және есептер шығаруда қолдана алу керек. Оқушылардың көпшілігі орындай алу керек, яғни денеге түсірілген жұп күштер, денені айналу өсу маңайында айналдыруға ұмтылатындығын түсіну керек, және есеп шығаруда дұрыс қолдана алу керек. Дене тепе-теңдікте тұрғанда оған түсетін моменттер қосындысы нөлге тең екендігін түсіну керек және түсіндіре алу керек. Кейбір оқушылар мынаны орындай алу керек. Яғни ағымдағы тақырыптардың осы статика моменттеріне байланысты, яғни моменттер ережесі, жұп күштер және де айналу моменті тақырыптарының барлығына берілген тапсырмаларды дұрыс орындай алуы және талдау. Орындаған тапсырмаларын талдап, жүйелеп, қорытынды жасай білу. Сабақта қарастыратын қазақша, орысша және ағылшынша терминологиялық сөздікті қарастырып кетейік. Яғни, иіндік, орысша, ағылшынша лейва, орысша рычаг, қазақша күш моменті, ағылшынша moment of force, орысшасы момент силы. Қазақша жұп күштер, net force, пара сил, қазақшасы күш иіні, орысша плечо, және ағылшыншасы distance. Енді жалпы сабақты бастамас бұрын, ал енді оқушылар кішкене мына сұрақтарға жауап берейік. Жауап беруге тырысайық. Есіктің тұтқасы неге шетінде орналасқан? Бірінші сұрақ. Екінші сұрақ. Мұқты бұралған шұрыптарды шешу үшін неге сабы ұзын кілттер қолданылады? Үшінші сұрақ. Ауыр заттарды көтергенде неге сабы ұзын көтергіштер пайдаланылады? Ойланамыз. Ойланып, жауап беруге, дұрыс жауап беруге тырысамыз. Әрине, сіздер бұл сұрақтарға жауап беруге қиналасыздар. Дегенмен жауаптарыңыз болуы да мүмкін. Бірақ біз бұл сұрақтардың жауабына осы сабақтың барысында жауап беруге тырысамыз. Құрметті оқушылар, бүгінгі сабақтағы оқу мақсаттарымен танысайық. Жалпы сіздер сабақта қандай оқу мақсаттарына жету керексіздер? Біріншісі, денеге түсірілген жұп күштер денені айналу өсу маңайында айналдыруға ұмтылатындығын түсінуің керексіңдер. Дене тепе-теңдікте тұрғанда оған түсетін моменттер қосындысы нөлге тең екендігін түсіну керексіңдер.
айналу моментінің және күш моментінің анықтамасын білу керексіңдер, және есеп шығаруда қолдануларыңыз қажет. Қазір дәптерлеріңізге мына кестен сызбаласыздар. Яғни кесте үш бағаннан тұрады. Бірінші бағанға 7-ші сыныпта сіздер осы статика моменттерінен күш моменттері, күш иіні, және тіреу нүктесі деген ұғымдармен таныс болыңыздар. Жай механизмдер тарауын қарастырған кезде біз осы тақырыптарды сіздермен қарастырып өткен болатынбыз. Сіздер күш моменттер ережесіне бірталай орта деңгейдегі, жоғары деңгейдегі есептерді шешіп үлгердіңіздер. Қазір осы бірінші бағанға жәнегі мен айтып кеткен оқу мақсаттарына сәйкес қандай ұғымдарды білесіздер, жалпы не білесіздер, соны жазып шығуларыңызды өтінем. Яғни, сабақтағы оқу мақсаттарына қарап, өздерінің не білетіндерін жазасыздар. Білгім келеді. Осы бүгінгі оқу мақсатына байланысты, сіздер енді білетіндеріңіз бар, білмейтіндеріңіз бар, сондықтан оқу мақсатына сәйкес не білгілеріңіз келетіндіктерін екінші бағанға жазасыздар. Үшінші бағанға сабақтың соңында оқу мақсаты бойынша не білгендеріңізді жазып толықтырасыздар. Енді сіздерге бұл кестені толтырып шығуға 5 минут беріледі. Егер жауаптарыңыз дайын болса, онда оқуларыңызды өтінемін. Сіздер білесіздер күш моментін, моменттер ережесін, күш иінін, тіреу нүктесін. Өте жақсы. Енді әрине сіздер үшін жұп күштер ұғымы және күш айналу моменті деген ұғымдар таныс болмауы мүмкін. Бірақ біз 7-ші сыныпта жұп күштерді үстіртін қарап өткен болатынбыз. Енді осы сабақ барысында сіздердің толтырған кестелеріңіз бойынша жұмыс жасаймыз. Енді сабақты бастамас бұрын жалпы қайталау жүргізейік. Құрметті оқушылар, қазір мен сіздерді үш топқа бөлемін. Яғни әр оқушы өзінің туған күндерінің айларына байланысты рет-ретмен шығады. Қыркүйек, қазан, қараша, желтоқсан, яғни қаңтар айынан бастап желтоқсан айына дейін кімнің туған күні қатар-қатар сызып шығасыздар. Одан кейін үшке саналып, үш топқа бөлінесіздер. Қазір мен сіздердің алдарыңызға әр топтың алдына қайталауға арналған контексттер беремін. Яғни, бұрын осы алдыңғы жылы 7-ші сыныпта өтіп кеткен тақырыптарыңызды қайталап қарап шығасыздар. Қайталап болғаннан кейін топта талдап, жүйелеп, қорытындылап постер дайындайсыздар. Енді контексттегі берілген мәтіндерге көңіл аударайық. Яғни, ендік деп нені айтамыз? Қозғалмайтын тіреудің немесе біліктің деуге болады. Төңірегінде айнала қозғалатын кез келген дене ендік деп аталады. Міне суретте көріп тұрғаныңыздай, мына жерде ендік берілген, және О нүктесі тіреу нүктесі, D1 осы F1 күшінің иіні. Яғни оң жақ, яғни сол жақ иінге жәнеде түсірілген күш ол бізде F1, ал күш иіні D1-ге тең. Оң жақ жәнеде иінге түсірілген күш ол F2. Яғни күш иіні D2-ге тең. Айналатын дене түсірілген күштің иініне көбейтіндісі ол бізде күш момент деп аталады. Яғни қандай да бір айналатын денеге күш түсіреміз, сол күштің түскен нүктесінен және ең жақын нүктеге дейінгі қашықтық ол бізде күш иіні деп аталады.
Ал енді күш моментінің формуласы ол m тен f көбейтілген d. Бұл жерде m-міз ол күш моменті. Ал f ол түсірілген күш, d дегеніміз ол күш ені болып табылады. Енді сіздер білесіздер, бұл жерде f, яғни күш болғандықтан оның өлшем бірлігі ньютон. Ал жәнегі күш енінің өлшем бірлігі метр, сондықтан күш моментінің өлшем бірлігі ньютон көбейтілген метр. Мына суретке қарап отырсаңыздар, не байқауға болады? Бұл жерде рычаг, жәнегі иіндікті байқауға болады ма? Және ол иіндіктер не үшін қолданылады? Біздің өмірімізде жалпы иіндікті біз не үшін қолданамыз? Жауап беріп көрейік. Иә, дұрыс айтасыздар. Жалпы иіндік ол, сіздер білесіздер, ол жай механизмдердің бір түрі. Яғни біз күштен ұтыс аламыз. Аз күш беріп, көп күш аламыз. Яғни біз ол көп күшті қайдан аламыз? Себебі қарап отырсаңыздар, мына жерде аз күш, яғни адамның түсірген күші ол аз күш болып есептеледі, ал тасты көтеріп жатқан күш ол көп күш болып есептеледі. Сонда біз аз күш жұмсап, ұзын иіннің арқасында көп күш аламыз, яғни күштен ұтамыз. Енді естеріңізге түсіп жатыр көп нәрсе, енді моменттер ережесін қайталайық. Моменттер ережесі айналатын дененің тепе-теңдігін сақтау үшін денені сағат тіл жүрісіне бағытта айналдыратын күш моменттерінің қосындысы оны сағат тіл жүрісіне қарсы бағытта айналдыратын күш моменттерінің қосындысына тең болу керек. Яғни иіндіктің сол жағы иініндегі күш моменттерінің қосындысы иіндіктің оң жағындағы күш моменттерінің қосындысына тең болуы қажет. Оқушылар жұптарыңызбен бөліңіздер. Контексті өте жақсы қарап шықтыңыздар. Постерларыңызды талдадыңыздар. Енді қазір мынандай тапсырманы жұппен орындайсыздар. Тапсырма. Төменде берілген құралдар арқылы моменттер ережесінің дұрыстығын тексеріңіздер. Құралдар: иіндік, жүктер жиынтығы, сызғыш. Осы құралдарды пайдаланып, моменттер ережесінің дұрыстығын тексерейік. Дайын болсаңыздар, тексерейік. Сәлеметсіздер ме? Менің атым Еркежан. Бүгін біз күш моменттерінің ережесінің дұрыстығын тексереміз. Ол үшін біліктің сол жағындағы күш моментінің қосындысы, біліктің оң жағындағы күш моментінің қосындысына тең болуы керек. Ең алдымен жүктерді ілеміз. Иіндігіміз тепе-теңдікте тұр. Енді формуларды жазатын болсақ, m1-іміз ол тең бізде f1 көбейтілген d1. Ал m2 тең f2 көбейтілген d2. Бұл біліктің сол жағындағы күш моменттері, ал оң жағындағы күш моменттеріне келетін болсақ, ол f3 көбейтілген d3-ке тең болса, m4 f4 көбейтілген d4-ке тең. Енді мәліметтерді алатын болсақ, F1-іміз 1 ньютонға, ал күш еніміз D1-іміз 0,18 метрға тең. Сонда 1 ньютонды көбейтеміз 0,18 метрге, ол тең 0,18 ньютон көбейтілген метр. Келесі F2-іміз 0,18 ньютонға, ал күш еніміз 0,12 метрға тең. 0,18 ньютонды көбейтеміз 0,12 метрге, ол тең 0,096 ньютон көбейтілген метр. F3-іміз бізде 0,16 ньютон, ал күш еніміз 0,16 метр. Ол тең 0,096 ньютон көбейтілген метр. Күш F4-іміз 0,12, ал күшіміз 0,19-ға тең. 0,19 ньютонды көбейтеміз
0,2 метрге. Сондан 0,118 ньютон көбейтілген метр шығады. Ереже бойынша М1 қосылған М2 тен М3 қосылған М4. Енді М1 қосылған М2-ні есептесек, 0,118 ньютон көбейтілген метрді қосамыз 0,096 ньютон көбейтілген метрге. Ол тен 0,276 ньютон көбейтілген метр. М3 қосылған М4, ол тен 0,096 ньютон көбейтілген метр. Қосылған 0,118 ньютон көбейтілген метрге. Сонда 0,276 ньютон көбейтілген метр шықты. Біліктің сол жағындағы күш моменттерінің қосындысы, біліктің оң жағындағы күш моменттерінің қосындысы тең. Біздің тәжірибеміз орындалды. Рахмет. Яғни біз күш моменттерінің, моменттер ережесінің дұрыстығын тексердік. Енді осы күш моменттеріне біраз есептер қайталап өтейік. Төмендегі жүйелердің қайсысы тепе-тең күйде тұр? Төмен моменттер ережесі бойынша М1 тен М2, яғни сол жақтағы күш және сол жақтағы күш моменттерінің қосындысы оң жақ иіндегі күш моменттерінің қосындысына тең. Біліктің оң жағындағы күш моменттерінің қосындысына тең екендігін біз білеміз. Енді ойланып қарайық. Осы жауаптардың қайсысы дұрыс. Ол үшін Д жауаптан қара көріңіздер. Массасы эгегилограмм дене сол жағы енге түсірілген. Күш ені 8 метр. Массасы 2 килограмм, яғни 20 ньютон күш түсіп тұр. Оң жағы еніне 30 ньютон күш түсіп тұр. Ені 5 метр. Егер көбейтетін болсақ, 2 жері 8, 16 ньютон көбейтілген метр. 160 кешіріңіздер ньютон көбейтілген метр. Екінші жағында 150 ньютон көбейтілген метр. Яғни тең емес. Бұл жерде моменттер ережесі орындалмайды. Әрине дұрыс, иә, ол бізде А жауабы. Яғни 10 килограмм көбейтілген 1 метр. Ол бізде 100 ньютон көбейтілген метр болады. Егер 50 ньютонды 2 метр көбейтетін болсақ, ол да 100 ньютон көбейтілген метр болып тұр. Яғни моменттер ережесі орындалып тұр. Жауабы А жауап. Дұрыс. Енді бірнеше есептер қарастырайық. Есеп номер 1. А нүктесіне F1 2 ньютон күш түсіреді. Ендіктің тепе-теңдікте тұруы үшін бұл нүктесіне қандай күш түсіру керек? Сурет төменде берілген. Ендік тепе-теңдікте тұру үшін бұл нүктесіне қандай күш түсіру керек? Яғни есептің берілген бойынша F1 күш 2 ньютонға деп алайық. Біз сонда екінші күшті табуымыз қажет. Біз білеміз, және ендік тепе-теңдікте тұру үшін мына шарт орындалу қажет. Яғни күш моменті М1 тен М2-ге. Әр қайсысы үшін ашып жазатын болсақ, онда F1 көбейтілген D1 сол жақ, біліктің сол жағы бойынша, оң жағы бойынша F2 көбейтілген D2. Осы жерден егер сіздер көріп тұрсыздар, суретте ешқандай жәнегі сантиметр метрмен берілмеген, сондықтан бірақ бөліктерге берілген. Сондықтан біз қатынасын аламыз. Яғни индердің қатынасы бізден 2-нің 6-ға қатынасындай. Яғни формуланыдан шығаратын болсақ, онда F1-дің F2-ге қатынасы 3-тен 1 ньютонға тең екен. Яғни бұл күш жәнегі F1 күштен 3 есе көп. Яғни ол 6 ньютонға тең. Енді екінші есепті қарастырайық. Горизонталь ендіктің ұштарына 2 ньютон және 18 ньютон күш түсіреді. Ендіктің ұзындығы 1 метр. Егер ендік тепе-теңдікте тұрса, онда тіреу нүктесі
қайда орналасады, ендіктің салмағы ескерілмейді. Яғни бұл жерде ендіктің салмағын ескермейміз, онда тіреу нүктесі қай жерде орналасады дейді. Яғни ол тіреу нүктесі ендіктің бойында орналасқандықтан, біз бұл жерде жәнегі ендерді табамыз. Берілген жазайық. Берілгені бойынша F1-тен 2 ньютон, F2-тен 18 ньютон, D-тен 1 метр, яғни ендіктің ұзындығы табу керек, бірінші күш түсіріліп тұрған күш енін, және екінші күштің күш енін табуымыз қажет. Моменттер ережесі бойынша формулалар жазамыз, әр қайсына сәйкес формулалар жазып теңестіреміз. Осы жерден бізге екі белгісіз. Жалпы бұл есепте екі белгісіз бар. Яғни бізде есептің шартында көңіл бөлеміз ендіктің ұзындығы берілген. Яғни біз ендіктің ұзындығын пайдалануымыз қажет. Олай болса, ендіктің ұзындығы ол бірінші күш түсірілген енінің ұзындығы мен екінші күш енінің ұзындығының қосынысына тен. Яғни D1 плюс D2 тен D. Екі жүйе, екі теңдеу, екі белгісіз. Яғни оны жүйе арқылы шешеміз. Сонда осы жерден біз бірінші белгісізді белгілеп аламыз. Яғни D1-ді тапсақ, D1-тен D минус D2. Оны апарып, және D1-дің орнына апарып қоямыз теңдеудегі. Яғни F1 D минус D2 тен F2 D2. Егер жақшаларды ашатын болсақ, F1 D минус F1 D2 тен болады F2 D2. Осы жерден D2-ні жақшан сұртына шығарамыз. Сонда F1-ді бөлінген F2 қосылған F1. Енді біз D2-ні таптық, сонымен мәні 0,1 метрге тең екен. Енді D2 белгілі болса, онда жәнегі бірінші теңдеуге апарып, D1-тен D-D2 деп жәнегі D1-ді табамыз. Яғни ол 0,19 метрге тең. Енді біз қайталау жүргіздік. Енді жаңа сабағымызға кірсек. Механиканың қатты денелердің тепе-теңдікте болу шартын зерттейтін бөлім ол статика деп аталады. Денелердің тепе-теңдігі деп дененің тыныштықта бір қалыпты түзу сызықты қозғалыста немесе қозғалмайтын өзге қатысты бір қалыпты айналып тұрған күйін айтамыз. Дененің ауырлық центрі. Біз міндетті түрде бұл тарауда дененің ауырлық центрін айтып отыруымыз қажет. Дененің ауырлық центрі деп, дененің әр түр бөлігіне әсер ететін барлық параллель күштердің қорытқы күші өтетін нүктені айтамыз. Яғни әрбір фигураның мына жерде ауырлық центрлері белгіленіп көрсетілген және қалай табу керек әдістері көрсетілген. Тепе-теңдік түрлері. Жалпы тепе-теңдіктің үш түрін қарастырамыз: орнықты, орнықсыз және талғаусыз. Тоқталып өтеміз осыларға қысқаша. Яғни суреттен көріп тұрғандарыңыздай, егер үш жағдай берілген, осы үш жағдайға сәйкес, яғни денелердің тепе-теңдігін анықтай аламыз екен. Тепе-теңдіктің бірінші шарты. Егер қатты денеге түсірілген барлық күштердің геометриялық қосындысы нөлге тең болса, онда дене тепе-теңдікте болады. Яғни мына жерде жаңағы сол үш күштің арасындағы байланыс көрсетілген. Егер тепе-теңдік қарастыратын болсақ, жалпы сол күштердің геометриялық қосындысы шарт бойынша ол нөлге тең болу керек. Сол сияқты, егер кез келген өзге сәйкес қатты денеге әсер ететін барлық күштердің моментінің алгебралық қосындысы нөлге тең болғанда, ол дене тепе-теңдікте болады деп айталамыз. Яғни моменттерінің қосындысы нөлге тең болса. Денеге қандай да бір бағытта күш әрекет еткенде дене бұрылады. Күштің денені бұруға ұмтылу айналу моменті деп, немесе күш моменті деп, яғни сондай физикалық шамамен сипатталады. Біз күш моменті деп айтуымызға болады бұл жағдайда, немесе айналу моменті деп айтуымызға болады. Бұл жағдайда қарап отырған жағдай жәнегі суретте векторлық шама күш. Сондықтан күштің бағыты да маңызды. Яғни дененің айналу центрі мен күштің түсу нүктесін қосатын бөлік пен күш бағыты арасындағы бұрыш. Егер бұл бұрыш тік болса, яғни күш перпендикуляр түссе, онда күш моменті максимал болады. Егер күш бөлікке параллель болса, онда күш моменті азаяды.
Кышина, бұл қандай да бір О нүктесінен күшке түсірілген перпендикуляр ұзындығы. О нүктесін өзіміз таңдап аламыз. Әр күштің моментін осы нүктеге қатысты аламыз. Күш моментін анықтау барысында біресе О нүктесін, біресе басқа нүктерді алуға болмайды. Осы бір нүктені белгілеп аламыз. Әр бір жағдайда осы бір нүктені белгілеп аламыз. Мына суретті қарап отырсаңыздар, бірнеше күштің әрекетінен көрсетілген осы күштерді жеке-жеке қарастырып өтеміз қазір. Мысалы, О нүктесін өзіміз таңдап алғаннан кейін орнын өзгертпеуіміз қажет. Онда суреттегі ауыр күштің ені перпендикулярдың ұзындығы болады. Мында D бөлігі. Яғни бірінші ауырлық күшін қарастырып отырмыз. Жәнегі ауырлық күшімен жәнегі О нүктесіне тұрғызылған түзу перпендикуляр, яғни бұл жерде күш ені болып тұр. Яғни біз күш ені туралы қарастырып жатырмыз. Келесі күшіміз, егер перпендикуляр тұрғыза алмасақ, онда күш векторы қажетті бағытта ұзартылады, яғни күш векторын ұзартамыз. Содан барып осы түзуге перпендикуляр тұрғызамыз, яғни бұл эффекті күшінің иіні болады. Мына жерде қарап отырсаңыздар, міне эффекті күш туралы айтып жатырмыз, яғни векторды жәнегі созамыз. Созған кезде мына О нүктесімен жәнегі перпендикуляр тұрғызамыз. Осы жердегі қызыл жәнегі түзу бұл бізде күш иіні болып тұр. Басқа жағдайларда да осы әдіспен қарастырамыз. Мысалы, мына осы суретте қазір қарастырып отырған бұл жерде F1 күшінің қарастырып жатырмыз. F1 күшінің иіні. Бұл жерде де жәнегі F1 күшінің созынысын алады. Созынысын тура жіберіп, оған перпендикуляр, О нүктесіне перпендикуляр түсіреді. Сол кездегі осы ең жақын арақашықтық ол күш иіні болып табылады. Яғни F1 күшінің иіні болып табылады. Енді келесі жағдайда үй көзінің күшін қарастыратын болсақ, онда О нүктесі және күш бір түзуде жатса, онда бұл күштің иіні нөлге тең болады. Яғни осы жағдайда бізде солай болып тұр. Яғни егер бір түзудің бойында жатса, онда нөлге тең болады. Есеп шығару барысында О нүктесін күштердің қиылысқан нүктесінен алған ұтымды. Сонда бұл күштердің барлығының иіні нөлге тең болады. Мысалы, F1 эффект күштерінің және ауыр күшінің иіні нөлге тең. Өйткені О нүктесі бұл күштермен бір түзуде жатыр. Тіреудің реакция күші иіні бұл D1 ұзындық. Яғни үйкеліс күшінің иіні бұл жерде D2 болып табылады. F1 эффект күштері туралы айтатын болсақ, күштердің және ауыр күшінің иіні, мына жерде F1 эффекті күштерінің және ауыр күшінің иіні нөлге тең. Себебі бұл күштер О нүктесімен бір түзуде жатыр. Тіреудің реакция күші иіні бұл D1 ұзындық болса, үйкеліс күшінің иіні бұл D2 болады. Мына сурет бойынша. Енді жұп күштерді қарастырайық. Яғни жұп күштер, орысша парасил, немесе қос күштер деп айтады жұп күштерді қазақша, бір денеге түсірілген әсер ету сызықтары параллель болып келетін, бір түзуде жатпайтын шама жағынан тең бағыттар қарама-қарсы екі күш жүйесін айтады. Жұп күштер жұп моментімен бағаланатын айналмалы әсер жасайды. Жұп күштердің проекциясының қосындысы нөлге тең. Мына жерде суретте, яғни көрсетілген, себебі олардың проекциясы әрқашанда тең және қарама-қарсы болады таңбасы. Яғни F1H тең эффекті H-қа. Бұл жерде H деген жұптың жаңағы жұп иіні. Жұп күштер сонымен қатар олар тең әсер күші болмайды оларда. Мына суреттерде көрсетілген. Егер күш нүктеге қатысты сағат тіліне қарсы бағыттауға ұмтылса, онда күш моменті оң. Ал сағат тілінің бағытымен бағыттас болса, онда теріс болады. Егер күш нүктеге қатысты сағат тіліне қарсы бағытталуға ұмтылса, онда күш моменті оң болады деп айтып кеттік. Ал сағат тілінің бағытымен бағыттас болса, онда теріс болатынын қайталап өттік. Енді қалыптастырушы бағалау. Жалпы осы сабақта біз мынандай оқу мақсаты бойынша жәнегі қалыптастырушы бағалау аламыз. Күш моментін, яғни оқу мақсаты күш моментін мен айналу моментін анықтау және оларды есептер шығару кезінде пайдалану. Егер төмендегі жетісі критерийлері орындалса, онда оқушы мақсатына жетеді. Білу және түсіну бойынша суреттен дененің айналу өсін көрсетті алса, F1 және F2 күштері әсерін сызығын қалай жүргізуді білсе, D1 және D2 күштерінің иіндерін жүргізе алса. Тепе-теңдігі дене әсер ететін барлық күштерді көрсететін сызбаны орындаса, ойық және ойық көздерінде бұл күштердің проекциясын тапса және олардың сомасын нөлге теңестірсе.
Айналу өзіне қатысты күш мезеттерінің сома, яғни күш моменттерінің қосындысын табады, және бұл қосындыны нөлге теңестіреді. Алынған теңдеу жүйесін іздеп, отырған шамаға қатысты шешеді. Яғни міне есептің берілгені бізде бар, енді қазір сол есепті қарастырамыз. Сурет бойынша қарап отырсаңыздар, сағат тіліне бағыттас және күш моменттері сағат тілінің бағытымен бағыттас бағытталған күштің моменті және қарсы күштің моменттерін біз табуымыз қажет. Так, яғни сағат тілінің бағытымен бағыттас күш моменттерінің қосындысы былай болмақ. Яғни 10 ньютон, оң жақ, біз оң жақ иінді қарастырып отырмыз. Сонда 10 ньютон көбейтілген 1 метр. Оң жақ иін емес, кешіріңіздер, оң жақ иін емес. Жалпы сағат тілінің бағытымен бағыттас күш моменттерін қосып қарастырып жатырмыз. Яғни сағат тілімен бағыттас күштер. Ол бұл жерде 10 ньютон және 20 ньютон болып тұр. Егер оларды қосатын болсақ, бағыттас күш моменттерін қосынысы олында ол 20 ньютон көбейтілген метрге тең екен. Енді сағат тілінің бағытына қарсы күш моменттерін қосындысын қарастырайық. Ол бізде бір күш, яғни сол түсіріліп тұрған күшті, яғни сағат тілінің бағытына қарсы күшті біз табуымыз қажет бұл есепте. Яғни x әрпімен белгіленіп тұр. Күш иіні 0,8 метрге тең. Сондықтан күш моментінің формуласын біз білеміз. M тең F көбейтілген D. Сондықтан F көбейтілген 0,8 метр деп аламыз. Сағат тілінің бағытымен бағыттас күш моменттерінің қосындысы 20 ньютон метр болып шықты. Сағат тілінің бағытына қарсы күш моменттерінің қосындысы бізде F көбейтілген 0,8 метр болып шықты. Енді күш моменттерінің ережесі бойынша біз оларды теңестіреміз. Теңестіргенде мынандай теңдеу шықты. Осы жерден F-ті тапсақ, ол яғни 20 ньютон көбейтілген 20 ньютон көбейтілген метр бөлінген 0,8 метрге тең. Яғни ол 25 ньютон. Енді келесі есепті қарастырсақ. Келесі есеп, яғни ер адам салмағы 100 ньютон жүкті қозғалмай ұстап тұр. Қолының және білегінің салмағы 20 ньютон. Қолын горизонталь бағытта ұстап тұр. Оның бұлшық етіне қандай вертикаль күш түсіріліп тұр? Яғни мына жерде суретте барлығы сіздерге көрініп тұр. Жәнегі адамның, ер адамның біле, яғни қолының күшіні ол бізде 38 сантиметр. Және мына адамның қолының жәнегі сүрген күші де есептелінеді бұл жерден 20 ньютон. Ол жерде иін 10 сантиметр болып тұр. Және мына тіреу нүктесі болып тұрған нүктеден бұлшық етке дейінгі арақашықтық ол бізде 4 сантиметр болып тұр. Және бұл жерде мына 4 сантиметр иінді тудырып тұрған және күш ол жоғары қарай бағытталып тұр. Яғни горизонталь ұстап тұрған кезде, яғни сол бұлшық етке қаншалықты күш түсетінін біз анықтауымыз қажет. Ол үшін критерийлерде бағанағы есепке сәйкес, енді есепті қарастырайық. Алдымен сағат тілінің бағытына бағыттас күштерді қарастырамыз. Яғни ол адамның қолының, яғни адамның және қолында тұрған жүктің түсіріп тұрған күші және адамның өзінің қолының және төмен қарай түсіріп тұрған күші. Осы екі күш бізде сағат тілінің бағытымен бағыттас күштер болып тұр. Яғни осы екі күш үшін біз күш моменттерін табамыз.
Енді есептейтін болсақ, сағат тілінің бағыт мен бағыттасы күш моменттерінің қосындысы, ол F1 көбейтілген D1 қосылған F2 көбейтілген D2 деп айтымызға болады. Яғни 100 ньютон көбейтілген 0,132 метр, қосылған 20 ньютон көбейтілген 0,1 метр. Сонда сағат тілінің бағыт мен бағыттасы күш моменттерінің қосындысы 34 ньютон көбейтілген метрге тең болып тұр. Сағат тілінің бағытына қарсы күш моменттерінің қосындысы, яғни біз бұл жерде бұлшықетке әрекет ететін күштің бағыты белгісіз болғандықтан біз оны F деп белгіледік. Яғни белгісіз күштің бұл жерде күш моменті сол белгісіз күштің күш үйіне көбейтінсіне, яғни 4 сантиметр, оны метрге айналдырсақ ол 0,4 метр. Яғни күш моменті бұл жерде 34 ньютон көбейтілген метрге тең болып тұр. Осы жерден белгісіз күшті есептейтін болсақ, және екі шыққан және теңдеуімізді теңестіріп, және F-ті осы жерден табатын болсақ, онда 34 ньютон бөлінген 0,4 метр ол 850 ньютонға тең екен. Сонда адам неғұрлым және бұлшықеттерін көбірек жұмыс істеткісі келсе, көбінесе спортпен шұғылданатын адамдар, онда және сол жерде барлығы және бұлшықетті қандай дәрежеде жаттықтырғысы келеді, осы және күш моменттеріне байланысты екен барлығы. Енді сабағымыз бойынша кері байланыс жасайық. Сіздер қазір бағанағы ең және сабақтың басында сіздерге сызылған және кесте бойынша қорытынды жасайсыздар. Мына кестенің үш бағанына бірінші бағанына мен үшін не қызықты болды осы сабақта, нені білдім бағанағы үшінші, яғни бағанағы кестенің үшінші бағанында нені білдім деп жазылған болатын, және келесі сабаққа нені білгілеріңіз келеді, соны жазасыздар. Үйге тапсырма. 10-шы сыныптан, яғни Кронгард, Кем, Қойшыбаев физика 10-шы класс оқулығынан параграф 2-2, номер 4-ші сеттің шығарылуын қарастырып келесіздер. Қолданылған әдебиеттер. Қарашавина, экспресс курс физики, Кронгурт Кем, Қойшыбаев физика 10-шы класс оқулығы, Башарылы, Тоқбергенова, Қазақбаев физика және астрономия 7-ші сынып, Касаткина, репетитор по физике, Ахметова, статика моменті, және мына ссылкалар бойынша сабақ дайындалды. Назарларыңызға рахмет.